Қазақстан-Қытай шекарасындағы Алтынкөл жол кеден бекетінде құны 1 миллиард теңгеден асатын контрабандалық жүк тәркіленді. Салмағы 137 тонна, 6 контейнер тауар транзитпен Ресей еліне өтіп бара жатқан. Кеденшілердің сканерлік тексеру нәтижесінде құжатта мата деп көрсетілген тауар басқа болып шықты. Кедендік тексеру барысында әртүрлі әйелдер киімі табылды. Қазіргі уақытта Алтынкөл жол кеден бекетінің басшылығы тарапынан жинақталған аталмыш істі қылмыстық процессуалдық шешім қабылдау үшін Жетісу облыстық экономикалық тергеу департаментіне жіберу мәселесі қарастырылуда. Бұл тауарлар контейнердегі ресми құжаттарда мата деп көрсетілген, жалған құжат, жалған түрде мәлімделген. Ал мата дегеніңіз бұл салықтық, кедендік салықтық көлемі, алымы төмен тауарлардың қатарына жатады.